қорғаныс министрі нұрлан ермекбаев отставкаға кетті мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың бұл туралы жарлығы ақорданың ресми сайтында жарияланды айта кетейік жамбылдағы оқыс оқиғадан кейін ермекбаев отставкаға кетуге дайын екендігін жөнінде айтқан ол еліміздің қорғаныс ведомствосын 2018 жылдың тамыз айынан бері басқарып келген ал қорғаныс министрі лауазымына мұрат бектанов тағайындалды елу жастағы генерал лейтенант бұған дейін қорғаныс министрінің бірінші орынбасары болған және қазақстан республикасы қарулы күштері бас штабын басқарған